Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер мен әділқазылар алқасы. Мен ФБ 22 ҚБ студентінің, екінші курс студентінің студенті Абдраманов Арсланбек боламын. Мұқағали Мақатаев, үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің. Соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын. Қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ял екінші бақытым тілім менің. Тас жүректі тіліммен тілімдедім. Кей-кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар, үшінші отан деген. Кім мықты десе, отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба? Ойланбай-ақ, кел дағы отау менен. Үш бірдей бақытым бар алақанда. Мені мұндай бақытты қып жаратар ма? Үш күн нұрын төгеді аспанымнан. Атырау, Алтай, Арқар Алатауға. Назарларыңызға рахмет.